Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды Отырар ауданының тұрғындарымен кездесті. Жиында ауданға атқарылып жатқан жұмыстар жайлы баяндалып, тұрғындар тарапынан біраз мәселелер көтерілді. Оның толық нұсқасын алдағы уақытта арнамыздың YouTube парақшасынан көре аласыздар. Ал дәл қазір халықпен кездесуге қойылған сауалдар туралы толығырақ әріптесім тікелей эфирде айтып беруге дайын. Ақтарға өзің баяндап берсең. Я рахмет студия. Біз дәл қазір Отырар ауданының орталығы Шәуілдір ауылындамыз. Мұнда ауа температурасы 40 градусты құрап тұр. Соған қарамастан облыс әкімінің аудандарға сапары жалғасып жатыр. Облыс әкімі қазіргі таңда халықпен жеке кездесу өткізіп жатыр. Осыған дейін жалпы жұртшылықпен жүздесу болған. Ол жерде біраз мәселелер көтерілді. Ең алғашқысы бұл айта кету керек. Жақында ғана ауданда әкім ауысқан болатын. Бұның басты себебі облыс әкімі өз сөзінде тілге тиегете кетті. Ауданда инвестиция тарту, кәсіпкерлік саласы бойынша, тағы да басқа ауыл шаруашылық өнімін өндіру бойынша да бірқатар индикаторлар орындалмаған, мақсаттарға қойылған межелерге қол жеткізілмеген, сондықтан да аудан әкімін ауыстырған екен. Сонымен қатар жыл басынан бергі Алтайдағы Отырар ауданда атқарылып жатқан жұмыстарда осы жиын барысында сөз болды. Осыдан кейін жиынға жиналған халық тарапынан жауапты басқарма басшыларына, облыс әкіміне көптеген сұрақтар қойылды. Олар көпшілігі инфрақұрылымға қатысты. Мәселен, Отырар ауданы Шардара ауданымен шектесіп жатады. Сол Шалғайда жатқан аудан орталығынан қашықтау ауылдардағы газ мәселесі, ауыз су мәселесі де көтерілді. Бұл бойынша облыс әкімі тиісті жауапты басқарма басшыларына нақты тапсырмалар берді. Алдағы уақытта жобалық сметалық құжаттамасы жасалып қана қоймай, іс алға жылжиды деген сенім ол. Сонымен қатар ауданда қазіргі таңда Сырдария өзенінен келетін судың шаруаларға дұрыс жетпей жатқаны, яғни каналдардың тазаланбауы уақытылы осы мәселеде көтерілген болатын. Сонымен қатар ағын су мәселесі де осы канал тазалау мәселесіне келіп тіреліп тұр. Алдағы уақытта бұл жұмыстардың барлығы да қазіргі таңда су министрлігі құрылған, қазсушар өңірлік филиалымен бірлесе отырып өз шешімін табады деген сенім ол. Сонымен қатар ауданда инфрақұрылымдық өзге де мәселелер тұрғындарды алаңдатып отқаны белгілі болды. Оның бірі мынау интернет деп айтсақ қателеспейміз, себебі интернет қазіргі таңда өркениетті елдің ең басты қажеттіліктерінің бірі. Алдағы уақытта бұл жақтарға облыс бойынша интернет жетпеген, қамтылмаған жерлерді Starlink жүйесін енгізу немесе тағы да басқа жолдарын қарастырылатын болады. Жеке қабылдауда да көтеріліп жатқан мәселелердің көбісі осы ауыл шаруашылық өнімі мынау жерге байланысты болып отыр. Біздегі бар ақпарат қазірге осы. Студия, сөз тізгіні өздеріңізде.